Халық қаһарманы екінші дүниежілік соғыста ерлігімен мәңгі ел есінде қалған даңқты жауынгер көрнекті жазушы Бауыржан Момышұлы туралы түсірілген фильмнің алғашқы көрсетілімі Алматыда да өтті. Ұлы тұлғаның өнегелі өмірін жастарға дәріптеу идеясын хабар агенттігі көтерсе, оны белгілі режиссер Ақан Сатаевтың Сатай фильм киностудиясы жүзеге асырды. Төрт сериялы фильм Александр Бектің «Арпалыс» повесінің желісі бойынша түсірілді. Мұнда дарынды қолбасшының даңқты генерал-майор Панфиловпен кездесуі кеңінен суреттеліп, Бауыржан атамыздың сұрапыл соғыс жылдарындағы ішкі болмысы мен отанға деген сүйіспеншілігі айқын көрініс тапқан. Ата секілді өмірі өнегелі үлгілік тұлғалардың артына қалдырып кеткен өсиеттері, солардың іс-әрекеті, ғылым білімі, соның барлығы бүгінгі жастарымызға үлгі өнеге болады деп ойлаймын. Бауыржан Момышұлы фильмнің продюсері әрі режиссері Ақан Сатаев. Ал басты рөлді жас актер Еркебұлан Дайыров ойнаса, Жамал апамыздың кейпінде Әсел Сағатова. Ел есінде мәңгі ұмытылмайтын ірі тұлғалар туралы фильм түсіру хабар агенттігінің бастамасымен жүзеге асырылуда. Бауыржанның соғыстың алғашқы жылдарындағы үш айлық өмірін дәл сол қалпында берген. Және де мынау әр халықта аңызға айналған тұлғалар көп болады, бірақ тірі кезінде аңыз болып елдің аузында жүретіндер санаулы. Баукең солардың бірі. Мынау сол аңызға айналған, жаңағы қазіргі ұрпақтың көбі білмейтін деректерді фильмде көрсете білген. Батыр ағамыздың өмірінің осы күнге дейін халық үшін көлеңкеде қалып келген тың деректердің бірі оның отбасылық өмірі еді. Өзіне де өзгеге де талапшыл командирдің жаужүрек мінезді болмысымен қатар жақынға деген мейірімін танытқан Бауыржан атамыз туралы бұл фильм сонысымен де ұтымды болып отыр, дейді Бауыржан танушы Мекемтас Мырзахметов. Баукең характер өте күрделі адам. Екіншіден отбасымен алып көрсетуі өте бір тапқан нәрсе. Осы арқылы оның бүкіл ішкі дүниесін ашады, характерін ашады. Жасанды көрінбейді, мәселе табиғи. Артистер өзінің рөлдеріне кірген. Осы жағы маған қатты ұнады. Қазақтың біртуар ұлы туралы көркем туындыны асыға күтіп жүрген көрермен қауым Бауыржан Момышұлы тарихи телефильмін хабар арнасынан 17 желтоқсаннан бастап көре алады. Алуа Маханбет, Болат Дүсіпбеков, Алматы.